таңертең бір стакан ыстық су ішіңіз. Сіз таңертең бір стакан ыстық су ішу арқылы ішек қарын жолдарын тазалай аласыз. Себебі ыстық су ағзадағы барлық артық заттан құтылуға көмектеседі. Сонымен қатар ұйқыңызды ашып, ерекше күш-қуат сыйлайтын қасиетке ие. Оны таңғасты жерден 20-30 минут бұрын тұтынуыңыз керек болады. 40-50 градуста қайнаған ыстық суға бір шай қасық бал қосып ішуге де болады. Оның пайдалы тұстарына көп ұзамай көзіңіз жетеді. Өйткені бал қоспасыз, жеке тұрғанда ешқандай бұзылмайтын тағамдардың бірі. Оған қоса, асқазаныңызды тазартып, ағзаңызды жақсартасыз. Бір стакан ыстық су сізге бір күнге толық жететін жігерлік пен қайраттылық береді. Назарларыңызға таңертең бал қосылған су ішудің бірнеше себебін ұсынамыз. Ағзаны тазалауға көмектеседі, ас қорыту жолдарын жақсартады, бауырды қалыпқа келтіреді. Суға қалағаныңызша лимон шырынын да қосуға да болады. Лимон шырынының құрамында калий көптеп кездеседі. Ол тек ағзаға пайдасын тигізіп қоймай, күйзеліске ұшыраған жағдайда да көмегін тигізеді. Лимон шырыны қан қысымының көтерілуіне жол бермейді. Зерттеушілер қандай да болмасын нәрсені әдетке айналдыру үшін 21 күн жеткілікті екенін айтады. Ал сіз бір стакан қайнаған суды ішуді бүгіннен бастаңыз. Денсаулығыңыз мықты болсын.